Assalamu alaikum, kurmetli körermendir. Birinşi Karagandar Arnasının eferinde jañalıktar studiyada Arman Kenjebek. Bugün xabarımızdan köretindermiz. Karagandı oblısın bıyıl tağı da su basuu mümkün. Äsiresi Buqar, Jırau, Aqtoğay, Abay audandarında kar mölşerden artık bolğandıktan atalmış eldi mekender jeti baklauğa alındı. Balalar arasında autizm derti qoğamda örşip keledi. Alayda balası üşin izdenген atana ünemi jeñiske jetedi. Қаламызда Ауған соғыс ардагерлерінің құрметіне арналған бокстан турнир өтуде. Жарысқа еліміздің әр аймағынан 80-ге жуық былғары қолғап шеберлері жиналды. Жаңалықтарымызды рет-ретімен тарқатайық. Қарағанды облысындағы 161 елді мекенде су басу қаупі бар. Апат орын алатын болса 38 мыңнан астам тұрғын баспанасыз қалайын деп тұр. Бұдан бөлек көлік және темір жолдардың біршама бөлігі де қызыл судың астында қалуы мүмкін. Мамандардың айтуы бойынша, биыл қалыпты мөлшерден 2 есе артық жауған қар халықты біраз әбігерге түсірмек. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков төтенше жағдайлар орын алған кезде көрсетілетін көмек жоспарын сынға алды. Биылғы жылы аймағымыздағы су қоймаларына былтырғымен салыстырғанда қар 2 есе көп түскен. Осының нәтижесінде облыстағы барлық аудандар су тасқынының зардабын тартуы мүмкін. 120-ға жуық тас жол бөлігі, 11 темір жол мен 22 көпір күн күрт жылыса су астында қалмақ. 60-қа жуық ауылдың жарықсыз қалу қаупі бар. Бүгінгі күні Абай, Ақтоғай, Бұқар-Жырау аудандары жіті бақылауға алынған. Себебі мұндағы елді мекендерді 2 жыл қатарынан су басқан болатын. Өткен жылы болған табиғи апаттан 15 миллиард теңгеге шығынданған облыс басшылығы бұл жылы маусымдық су тасқынына етек жегімізді жиып, ерте қамданып жатырмыз дейді. Бүгінгі күнге дейін 8 мың тоннаға жуық жанар жағармай, 226 тонна азық-түлік, 15 мыңға жуық басқа да материалдық заттар мен 27 мың дана құм салынған қап дайындалды. Сондай-ақ тасқын судың жолын ашу үшін 58 тонна жарылғыш зат та дайындалған. Су тасқыны орын алған жағдайда жедел жұмыс істеуге дайын 209 қабылдау бөлімі жасақталған. 40-қа жуық ескерту қағаздары ілініп, 10 мыңға жуық төсек орын мен алғашқы қажетті заттар қоры да дайындалды. Облыста 1 миллиард теңгеге жуық қаржылай қор құрылды. Мұндай қорлар аудандар мен қалаларда да бар. Өңір бойынша 220 гидротехникалық бөгеттер мен көпірлердің иелері бар. Барлығы 220 бөгет пен көпірлердің ішінде 8-і мемлекет иелігінде, 20-сы коммуналдық, 176 қалалық немесе аудандық және 16-сы жекеменшік иелігінде. 2015 жылдың жазғы күзгі маусымында облыстық коммуналдық иеліктердегі нысандарда 2016 жылдың көктемгі су тасқынына дайындық жұмыстары жасалған болатын. Қар және мұздан тазалау, жағалауды бекіту жұмыстары жүргізілді. Синоптиктер көктемнің алғашқы айы жылы болады деп болжап отыр. Наурыздың алғашқы 10 күндігінде ауа райы бар болғаны -10 градусқа ғана төмендейді, ал айдың екінші жартысында 0 градусқа дейін жетеді. Мұндай аномалиялық ауытқушылық соңғы рет 1988 жылы болған екен. Елді мекендер мен сайлау учаскелерінің арасын көлік қозғалысымен қамтамасыз етуді тапсырамын. Қала және аудан басшылары мен мемлекеттік орган басшыларына жоспарда көрсетілген тапсырмаларды дер кезінде жауапты атқаруды жүктеймін. Елді мекендерде қар шығару жұмыстары жалғасуда. Бүгінгі таңда 765 мың текше метр ақұлпа шығарылған. Бөгеттердің 33 шақырымына жөндеу жұмыстары жүргізіліп, каналдардың 26 мың шақырымы, 229 су өткізгіш құбыр тазартылды. Қауіпті аймақтарда қар тазалау жұмыстары әрі қарайда жалғасатын болады. Аймақ басшысы апаттың алдын алу жұмыстарын өзі бақылауға алатынын ескертті. Меруерт Балкиева, Олжас Ғаббасов, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда облыстық қоғамдық кеңестің биылғы жылғы алғашқы отырысы болып өтті. Онда ұйым мүшелерінің құрамы бекітіліп, төрағасы сайланды. Жиынға облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков те қатысып, қоғамдық кеңестің жұмысын бірлесе талқылады. Облыстық мәслихаттың 42-ші сессиясында аймақтық қоғамдық кеңестің құрамы бекітілді. Қоғамдық ұйым 2015 жылғы қаңтардың 31-інде шыққан мемлекеттің қаулысы бойынша конкурстық деңгейде құрылды. Облыс мәслихатының хатшысы Нұрлан Дулатбеков жаңа ұйымның мүшелерін құттықтап, алдағы уақытта өңірдің мәселелерін шешуде белсенді қызмет атқаратынына сенім білдірді. Енді өңірдегі кезегін күтіп тұрған барлық мәселелерді қоғамдық кеңес талқылайтын болады. Осынау түйткілдерді кеңес мүшелері атқарушы органдармен бірлесе отырып шешімін табады деген ойдамын. Жаңа ұйымның төрағасы болып, көпшіліктің қолдауымен қоғам қайраткері республикалық тәртіптік кеңестің мүшесі Ерқара Аймағамбетов сайланды. Төрағаның орынбасары ғалым профессор, облыстық мәслихаттың депутаты Серғазы Әдекенов тағайындалды. Ал Қарағанды облыстық азаматтық альянс қауымдастығының президенті Наталья Шевцева кеңестің хатшысы болды.
Sizler barlıq jağdaydı eskere gelip, elimizdeki dağdarısı engiseruge, bütçet karjısını orında jumsap, ünemdeuge de atsalısasızlar degen ümittemin. Sizler barlıq şarağa belsene aralasıp koymay, meselelerden tiyimdi jollarını taup, kajetti şaralarda uyumdastırularınız kajet. Қоғамдык кеңестің мүшесі 25 адам. Оның ішінде депутаттар, өңірімізге белгілі азаматтар, әртүрлі саланың басшылары бар. Болашақта аймағымыздағы барлық түйінді түйткілдер осы ұйым мүшелерінің талқылауына түспек. Жаңабек Нарыф, Олжас Қабасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Аутизмді жеңеміз. Аутизм дерті бүлдіршіннің миының сыртқы қабыршағын зақымдайды. Содан барып олардың қимыл қозғалысы әлсірейді. Оған аутизммен ауыратын балалардың ата-аналары да сенімді. Ауру балаларды бейімдеу орталығында семинар болып өтті. Кездесуде мамандар балаларды емдеудегі өздерінің әдіс-тәсілдерімен бөлісті. Онда балалар үлкендерге ілесіп, ән айтып, би билеп, түрлі жаттығулар жасады. Тот момент я почувствовала, тот негативный отношение людей, которые говорили мне, что я издеваюсь над своим ребенком, что с таким ребенком нужно сидеть дома. Бақытгүл Абдрахманованың 7 жасар қызы аутизм дертіне шалдыққан. Баласын сәби кезден аурудан айықтыру үшін түрлі қиындықтарға да кездескен. Тіпті баланы күнделікті жағдайға бейімдеуге де хабар болмаған. Ал дәрігерге көрсету үшін қаржысы жете бермейді. Қазір қызы өзі ойнай алады, әнді айтады. Соның бәрі бейімдеу орталығындағы мамандардың арқасында дейді ана. Әрине, қиын болды. Мен қызым бармай қойды, жылады. Осы орталыққа келген бері бізде көп өзгеріс бар. Балам өте өзгерді. Енді басқа аналарға мен айтарым не сол, қорықпаңыз. Аталмыш орталықты дертке шалдыққан балалардың ата-аналары ашқан. Мұнда аутизмге ұшыраған балалар мен олардың жақындары уақыт өткізеді. Бір-біріне қорқынышты жеңуге үйретіп, жаттығулар жасайды. Аутизм дерті бүлдіршіннің миының сыртқы қабыршағын зақымдайды. Содан барып, олардың қимыл қозғалысы әлсірейді. Уақыт өткен сайын аутизммен ауыратын балалардың қатары өсіп келеді. Мұндағы ең басты мәселенің бірі ата-аналардың дұрыс ақпарат ала алмауы. Егер ауру балалардың туыстары тиісті мағлұматты ертерек білсе, соғұрлым ертерек жазылуға да септігі тиер еді. Бейімдеу орталығы майқұдықта жұмыс істейді. Бұл жерде балалар барлық қажетті қимыл әрекеттерді атқару үйренеді. Науқас балаларды өмірге қалыптастырудың түрлі әдістері бар. Осындай тәсілдердің бірі доппен ойнау. Бұл амалдар баланың қимыл қозғалысын арттырып, дене құрылысының қалыпты өсуіне әсер етеді дейді мамандар. Жаңабек Нарыф, Олжас Қабасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Дәл қазір жарнамалық үзіліс, арнамыздан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Хергюль, сауда белгілерімен. Галвин – А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі – аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Хабарымызды жалғастырамыз. Қаламыздағы жеке кәсіпкерлердің арасында тегін нан тарату үрдісі кең етек алып келеді. Майқұдықта игі бастамаға ілескен дүкен сатушысы зейнеткерлерге ас атасын ақысыз үлестіруді қолға алған. Қариялар үшін күніне бөлек сөреге 20 бөлке нан қойылады. Анасыздар, зейнеткерлерге тегін нан таратады дегеннен кейін жақсы көңілденіп, бүгін осы магазинге келіп тұрмын. Жұмағайша Намазалова таңертеңнен осы дүкенге келіп, тегін нан алуға асығат. Бидай өнімін ақшаға емес, алғыс айтып алғанына үшінші күн. Зейнеткер мұндай акция туралы немересінен естіпті. Көп балалы ананың бұл бастама жалғасын таба берсе деген тілегі бар. Бүгінгі мына тегін нан дегенге өте енді жақсы ниеттен келіп қалдық. Рахмет. Алғашында тұрғындар мұндай қайырымдылық шарасының бар екендігін білмеген көрінеді. Алмагүл Оспанованың сөзінше, акция басталғанда нанның 10 бөлкесі ғана үлестірілген. Уақыт өте келе бұл жаңалық іргелес жатқан үйлерге таралып, нәтижесінде келетін зейнеткерлер санын арттырған. Бүгінде тегін үлестірілетін нанның көлемі 20-ға жетті. Келеді өздері, біз пенсионерміз, нан бесплатно деп естідік, сөйттік деген кезде біз береміз ол кісілерге. Мына кейіңіз сендерден осы уақытқа дейін келуіңізге болады деп. Кәсіпкер алдағы уақытта да игілігі мол істі жалғастырмақ ниетте. Бүгінде еліміздің әр өңірінде осындай қайырымдылық шаралар кең көлемде өтуде. Бірі тегін киім үлестірсе, енді бірі өз өнімдерін ақысыз таратуда. Нұрлат Қонысбай, Рустамбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық жас кәсіпкер сән әлеміне аяқ басқысы келетіндер үшін тегін дизайн мектебін ашты. Анна Белоус әзірге өз мектебін сән зертханасы деп атайды.
қаламызда түрлі сән үлгілері көрмесінің өтуін армандайтын жас кәсіпкердің сабақтары ақылы және тегін түрде өтеді. Жалғыз басты аналар мен оқу ақысын қалтасы көтермейтін қыз-келіншектер Аннаның дәрістерін ақысыз тыңдай алады. Анна Белаустың шеберханасында әзірге екі ғана тігін машинкасы бар. Алайда шәкірт табуға бұл қол байлау болып тұрған жоқ дейді ол. Көптеген жас қыздар демалыс күндері тігінші мамандығының барлық қыр-сырын үйренуге келеді. Роза Бекмағамбетова алты баланың анасы. Үйде жұмыссыз отырған Роза ғаламтор бетіндегі хабарламаны оқып, білім алуға бел буған. Жас маманның бізге берері көп болды дейді ол. Уже көп нәрсені үйрендік та, енді шынына келгенде, уже екінші сабақ өтіп отырып, біраз нәрсе үйрендік. Сосын бұл кісі өте бір ұнайтыны, жас болғанымен де бүкіл нәрсені өзі бітіп беріп отырады да, төгіп отырады. Сонысы жақсы, андай артқа қарай алып қалмайды да, бәрін бұлай шайнап береді. Бұл мектепте тігін тігуді Любакс әдісі бойынша үйретеді. Аннаның айтуынша, тігі өзін кез келген адам меңгере алады. Оның мақсаты көйлек пішу ғана емес, бұл істі әрі қарай дизайнерлік тәсілге жалғастыру. Себебі қарағандылық сән үйлерінде мұндай киімдер тігілмейді. Барлық ұсынылатын үлгілер бір қалыптағы форма бойынша пішіледі. Ал сән әлемінде алға жылжу үшін мұндай өрескелдіктерге жол берілмейді дейді жас қыз. Біз қазір дағдарыс екенін жақсы түсінеміз. Сондықтан да курстан тегін өтемдеушілерге орын бар. Бұл жалғыз басты және көп балалы аналар санатына қатысты. Алайда оқуға төлейтін ақшасы жоқ қыз-келіншектер де кеп дәріс тыңдай алады. Қазір Аннаның мектебінде 18 қыз тігін тігіп, көйлек пішудің қыр-сырын меңгеруде. Алдағы уақытта қарағандылық дизайнерлермен бірлесіп, сән үлгілерін көрсетуді жоспарлап та қойыпты. Меруерт Балкиева, Олжас Ғаббасов, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Өзгеде жаңалықтар жөнінде Теміртауда ұзақ уақыт есірткі сатумен айналысқан қылмыстық топ құрықталды. Топ жетекшісі 49 жастағы қала тұрғыны баю және өз кірісін ұлғайту мақсатында есірткі заттарын саудалаумен айналысып келген. 8 адамнан құрылған қылмыстық топтың әрбір мүшесіне де атқарар істерін нақтылап берген. Сондықтан қылмыстық топтың құрықталуына да ұзақ уақыт жұмсалған. Алдын ала құрылған жоспар бойынша жұмыс істеген топ есірткі заттарынан түскен ақшаны қолма-қол емес есеп карталарына аудару арқылы алған. Ал сатып алушыларға ұялы телефоннан SMS хабарлама арқылы белгіленген орынға қойып кетіп отырған. Бүгінгі таңда топтың барлық 8 мүшесі де уақытша ұстау изоляторына қамалды. Аталған факт бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 262-ші бабы 2-ші тармағы бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексеру амалдары жүргізілуде. Ал Шахтинск қаласының ішкі істер басқармасы мамандарының жедел әрекет етуі нәтижесінде 82 жастағы зейнеткерді алдаған алаяқтар қолға түсті. 21 ақпан күні қарияны алдап, пәтеріне кірген ресейлік екі азамат 1 миллион теңге көлемінде ақшаны қолды еткен. Жол жүруге қаражаттарының жетпегенін сылтау еткен қарақшылар көлік жөндеуге қажетті құралдарды сатып алуды ұсынған. Ұзақ сөйлесулерден кейін қарттың сеніміне кіріп, ақшаның жасырылған орнын көрген алаяқтар көлемді қаражатты қалтаға басып, тайып тұрған. Volkswagen Touareg көлігіне асығыс мінген екі күдіктіні көрген көршілердің бірі машинаның нөмірі мен маркасын құқық қорғау органдарына хабарлаған. Жылдам әрекет ету жоспарын іске асыру барысында ұрылар қолға түсті. Тосқауыл жоспары бойынша жүргізілген жедел іздестіру шаралары барысында жергілікті полиция қызметі жол патрульдік полиция батальонының қызметкерлерімен күдікті көлік тоқтатылып, көліктің ішінде 40 және 29 жастағы Ресей Федерациясының азаматтары ұсталды. Ұсталғандар мойындау көрсетпе белгілерін берді. Бүгін олар уақытша ұстау изоляторына қамалып, бүгінгі таңда аталған факті бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 191-ші бабы, яғни тонау фактісі бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексеру амалдары жүргізілуде. Спорт жаңалықтарына ойыссақ, Топар кентінде қазақ күресі кенже қалып отыр. Ұлттық спорт түрімен айналысып жүрген балуандардың жаттығу залына қолдары жетпей жүр. Ал өзге қалаларда өтетін турнирлерге балаларын қатыстыру үшін ата-аналар өз қалталарынан қаржы шығаруға мәжбүр. Тіпті жастарды зиянды әдеттен аулақ ету үшін Топар тұрғындары өз ақшаларына түрлі жарыстар да ұйымдастырып тұратын көрінеді. Тақырыпты тілші тарқатсын. Топар кентінің мәдениет үйі ұлттық спорт түріне қызығушылық танытқан жастарға толып, спортшылар дәл осы жерде жаттығады. Тіпті мұндағы аядай алаңдалудың өзі қиынға соққан көрінеді. Ал көбіне мұндай турнирді спортшылардың ата-аналары қаржыландыруға мәжбүр. Олар әр жарысқа 15 мың теңге көлемінде қаржы жұмсайды екен. Ал балаларын өзге қалаға аттандыратын болса, онда екі есе қаржы шығындайтын көрінеді. Спорт басқармасына қолдау табудың өзі мүмкін болмай тұр дейді мұндағылар. Өзіміз сатып алып беріп жатырмыз бәрін. Жолына да өзіміз беріп жатырмыз, гостиницасына да өзіміз беріп жатырмыз. Айтады,
Береміз, береміз дейді, ауыз соза береді. Вот, сосын, сосын, бірінші орын албасын, бірінші облыстан шығып алсын дейді. Облыстан неше рет шығып республиканскеге барды, бір қан, бір көмек. Или киім беріп, или бірдеңе беріп, көмектескенін әлі көргенім жоқ. Олег Комков өз қатарластары арасында көзге түскен палуандардың бірі. Ұлттық спорт түріне келуге әкесінің септігі тигенін айтады. Екінші сыныптан бастап күреске жаттыққан жас бірнеше рет республикалық турнирлерде жүлделі орындар иемденіп келген. Бұл спорттың берер пайдасы зор дейді жас палуан. Күрес өте бір жақсы түрі, икемділікке, ойлауға мүмкіндік береді. Мұны мен қоса үлкен күш аламын. Ұйымдастырушылар жастар арасында қазақ күресіне қызығушылық білдірушілердің саны артып келе жатқандығын айтады. Облыс біріншілігіне аймағымыздың әр өңірінен келген 170 жас өспірім қатысты. Барлық балуандар енді бәрі үлкен дайындықпен келген. Іріктеу жарысы болғандықтан ол енді Қазақстан чемпионаты енді 26 наурызда Көкшетау қаласында өтеді. Соған бұл іріктеу осы жарыста бірінші орын алған жаңағы балуандар сол облысымыздың намысын қорғауға сонда барады. Спортшылар 4 салмақ дәрежесі бойынша өнер көрсетті. Жарысқа ұлдар ғана емес, қыздар да қатысты. Турнирдің жеңімпаздарына медальдар мен мақтау қағаздары берілді. Нұрлат Қонысбай, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ауған соғысында қаза болған сарбаздарды жас спортшылар еске алды. Қаламызда жауынгер интернационалистердің құрметіне арналған 1998-1999 жылдары туған жасөспірімдер арасында бокстан турнир өтуде. Оған Қарағанды мен қатар басқа да облыстардан жиналған 80-ге тарта былғары қолғап шеберлері қатысуда. Ауған соғысына Қарағанды облысынан 2000-ға тарта сарбаз аттанған, олардың 86-сы сол майдан шебінде қаза болған. Бүгінде облысымызда 1700-ге жуық ардагер тұрады. Аталған турнирді өткізуге жауынгер интернационалистердің өздері ұсыныс білдіріпті. Нәтижесінде іске асырылған игіз жалғасын тауып, осымен 4-ші мәрте өткізіліп отыр. Ауған соғысының ардагерлері қоғамдық бірлестігінің басшылығы дәстүрге айналған турнирді республикалық деңгейге шығаруға құлық танытып отыр. Енді міне осы турнир жылдан жылға өзінің беделі көтеріліп, аты шығып келе жатыр. Биылғы турнирге мысалға облыстық жасөспірімдерден бөлек 5 облыстан, 5 басқа облыстардан жас спортшылар келіп қатысып жатыр. Сондықтан бұл турнирдің болашағы зор деп ойлаймыз. Және келесі жылдарда бұл өзінің бұдан да үлкен көлемде өтеді деп ойлаймыз. Василий Савчук қаламызға іргелес орналасқан Шахтинск қаласының атынан қатысуда. Соғыс ардагерлерінің құрметіне арналған шараға үлкен мақсатпен келген. Бокстан спорт шебері атағын иеленген ол алғашқы жекпе-жегінде жеңіске жетті. Алдағы өтетін Азия біріншілігіне қатысатын боксшы бұл турнир дүбірлі додаларға үлкен дайындық екендігін айтады. Бүгін Ауған соғысының сарбаздарына арналған турнирге қатысып жатырмын. Алғашқы жекпе-жегімде жеңіске жеттім. Алда бірнеше ойын бар. Атсалысып жатқаныма ризамын. Турнирдің ашылу салтанатына жиналғандарға соғыс зардабы туралы бейнеролик көрсетілді. Ал майданға қатысқан ардагерлер құрбан болған жандарға әндер арнады. Жарыс 23 ақпанға дейін жалғасатын болады. Жеңімпаздар мен жүлдегерлер кубок және медальдармен марапатталады. Нұрлат Қонысбай, Рустамбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Аптаның алғашқы күніне келген айшықты ақпараттардың легі осындай болды. Қандай да бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Мен сіздермен қоштасамын. Назарларыңызға рахмет. Аман сау болыңыздар.